Армардақтаға интедік ақырғы екі арнасын еферінде қорытынды кешкі жаңалықтар. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Қазақстандық дәрігерлер коронавирус инфекциясы қайта өршіп жатыр деп дабыл қағуда. Парламент сенаты мен мәжілісі 7-ші шақырылымның 2-ші сессиясының жұмысын аяқтап каникулға кетті. Коронавирус инфекциясы қайта өршіп жатыр деп дабыл қағады қазақстандық дәрігерлер. Қазақстанда өткен тәулікте 137 адам қауіпті індетті жұқтырды. Бірнеше күннен бері елде коронавирус жұқтыру деректері артып келеді. Соңғы күндері бұл көрсеткіш бірден 20 есеге көбейген. Премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов журналистерге берген сұхбатында маска тағу режиміне қайта оралуымыз мүмкін деді. Әлем тағы да алаңдаулы, себебі қауіпті індет коронавирус қайта бой көтерді. Қазақстанда да жағдай өршіпті. Республика бойынша өткен тәулікте 137 адам қауіпті індет жұқтырды. Бірнеше күннен бері елде коронавирус жұқтыру деректері артып келеді. Соңғы күндері бұл көрсеткіш бірден 20 есеге көбейген. Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларында ең жоғарғы көрсеткіш. Дәрігерлердің айтуынша, ковидке қарсы мүлдем вакцина алмағандар мен ревакцинация жасатпағандар арасында індетті жұқтыру тіркеліп отыр. Елдегі коронавирус инфекциясы ахуалы туралы баяндаған вице-премьер Тоғжановтың айтуынша, науқастар саны одан әрі көбейе берсе, маска тағу режиміне оралуымыз мүмкін. Әзірге ең маңызды мәселе вакцинациялау болып отыр. Айтарлықтай күрделі жағдай жоқ. Дегенмен науқастар саны көбейсе, маска тағу режиміне қайта оралуымыз мүмкін. Қазір тәулігіне 100 адамға дейін науқастар саны артып келеді. Сондықтан мәселе жоқ емес, бар. Карантин талаптарын күшейту мәселесін ведомствоаралық комиссияның отырысында көтереміз. Тек қана маска тағу жөнінде емес, жалпы шаралар туралы. Соңғы мәліметтерге сүйенсек, елде 627 адам коронавирус инфекциясынан емделіп жатыр. Ковидке шалдыққандардың арасында 5 адамның жағдайы ауыр. Жоқ, әлі шектеу, жоқ, әлі шектеу мәселесін көтеріп отқан жоқпыз, бірақ вакцинацияны қазір әрі қарай күшейтуге байланысты нақты шешімдер қабылданады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК ақыргек телеарнасы, елордадан. Парламент сенаты мен мәжілісі 7-ші шақырылымның 2-ші сессиясының жұмысын аяқтап каникулға кетті. Депутаттар 2 ай демалыстың 15 күнінде аймақтарды аралап қалған уақытын еңбек демалысына арнайды. Ал күзде халық қалауларын саяси реформаларды жүзеге асыратын жаңа заңдар қабылдау жұмысы күтіп тұр. Парламенттің бірлескен отырысында сессия жұмысын қорытындылаған мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов 127 заң жобасы түсіп қаралып, оның 78-і қабылданды. Парламент қабылдаған заңдардың қазіргі уақытта 66-сына президент қол қойып, заң күшіне енді деп мәлімдеді. Парламенттің қос палатасы 2-ші сессиядағы жұмысын қорытындылап, жазғы каникулға аттанды. Бүгін өткен бірлескен отырыста депутаттардың атқарған жұмысын қорытындылаған мәжіліс төрағасы қаңтар трагедиясынан кейін депутаттардың жұмысы бұрынғыдан да белсенді болғанын айтты. Себебі қордаланған проблемаларды шешу үшін жедел әрекет ету керек болды. Парламент палаталарының 4 бірлескен отырысы өтіп, мәжілістің 42 жалпы отырысында 271 мәселе қаралды. Ал сенаттың 42 жалпы отырысы өтіп, 148 мәселе қаралды. Ағымдағы сессия кезінде қос палатаның жұмысында 127 заң жобасы болды, оның 78-і қабылданды. Парламент қабылдаған заңдардың қазіргі уақытта 66-сына президент қол қойып, заң күшіне енді. Сондай ақ мәжіліс төрағасы үкіметтен келіп түскен заң жобалары да шикі, тұжырымдамасы дұрыс әзірленбеген болып жатады деп сынады. Ал депутаттар жолдаған сауалдарға келгенде үкімет пен мемлекеттік органдар немқұрайлық танытады. Яғни халықтың арыз талап айтылған сауалдарға министрліктер сырғытпа жауап қатып құтылған. Бұл сессияда үкіметке 494 депутаттық сауал жолданған. Депутаттық корпустың өздерінің сауалдарына берілетін жауаптарының сапасына да көңіл толмай жатады. Сауалдарда біз ең алдымен сайлаушыларымыздың тілектері мен аманаттарын көтеретінімізді түсіну керек. Оған үкімет пен басқа да мемлекеттік органдардың стандартты сыртқы жауаптар келеді. Сондықтан мемлекеттік органдардың депутаттық сауалдарға ауызша жауап беретін практикасын енгіздік. Енді 2 айға каникулға аттанып отырған депутаттар оны 15 күн аймақтарға барып, сайлаушылармен кезесуге арнамақ, ал одан әрі жайдары жаздың рахатын көріп, бірі шетелге шықса, енді бірі ішкі туризмді дамытуға үлес қоспақ, ал кейбір депутаттар туған ауылына барып жатпақшы. Жаз бойы халықпен кездесіп, сол елдің ішінде жүреміз. Демалмайсыз ба? Демалуға енді біраз уақытым болатын шығар, енді бір-екі жұма ауылға барам. Қай жақта? Өз ауылым бар. Ауылыңызға жерде? Қарағанды облысында. Қаржырауда.
Ауылда дема, шетелге бармайсыз? Шетелге бармайсыз. Жоқ, мен шетелге уже 4 жыл болды шықпағаныма. Биыл, мысалы, алыс ауылдарға да барайын деп отырмын жазда. Асықпай, Ақсу ауданда Ойтоған деген ауылдар бар, мысалы, өткен жолы проблемалар. Келсеңші, көрсеңші біздегі жағдайды деп халық, мысалы, сен қайда жүрсің деген сияқты айтқан болатын. Сол кісілерге барайын деп қазір мен жоспарлап отырмын. Алакөлге барып шомыламыз деп ойлап жатырмыз. Балқашқа баратын шығармыз осындағы. Жылдағы демалыстарымыз сонда, өткен мен үйімде жоқ кішкентай балалар. Менде 3 айлық, 1 жасар кішкентайларымыз бар. Олармен шетелге шығуды енді қорқамыз. Самолет тұрзақ қой. Сол тамыздың ортасынан бастап елге барып, сол жерде кездесулер өткіземіз. Өзіміздің осы жақсы жерлеріміз бар ғой. Сосын енді балдардың шаруасына байланысты шетелге шығып келетін шығармыз азғантай уақытқа. Себебі биыл қызым оқу бітіріп жатыр. Осылайша парламент сенаты мен мәжілісі 7-ші шақырылымның 2-ші сессиясының жұмысын аяқтап каникулға кетті. Депутаттар әбден демалып, күш жинап, күзде президент тапсырған саяси реформаларды жүзеге асыратын жаңа заңдарды талқылауға кіріспек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Жалғастырамыз, алда көретіндеріңіз. Ақтауда тұрғын үй кешенінің бірінде жоғарғы қабаттардың тұрғындары сусыз отыр. Атырауда екі кәсіпорын директорына қатысты қылмыстық істі тергеу аяқталды. Батыс Қазақстан облысында тоққа соғылып қолынан айырылған 5 жасар бала Аманжолдың отбасына 3 бөлмелі пәтер беріледі. Ақтауда тұрғын үй кешенінің бірінде жоғарғы қабаттардың тұрғындары сусыз отыр. Мұның бәрі мердігерлердің су қысымы жүйесін дұрыс орнатпағандығының кесірінен екен. Сот тұрғындардың жағына шығып, мердігерге мәселені шешуді міндеттеді. Алайда оған дейін тұрғындар сатып алған суды үнемдеуге мәжбүр. Бұл көп қабатты үйдің тұрғындары соңғы 2 жылдан бері сусыз отыр. Бұрын жақын арада су келеді деген үміт болса, бүгінде күдер үзген тұрғындар бақ өкілдерінен көмек сұрауға мәжбүр. Олар ауыз суды сатып алады екен. 19 литрлік бір бөтелке 500 теңге тұрады, және тек санаулы күнге жетеді. Ал ваннаға шомылу мүлдем арманға айналды дейді тұрғындар. Міне 11-ші қабатта тұрам. 11-ші қабатта тұрам. Міне 2-ші жылға кетіп бара тұр мәселе де. Не кір жуа алмаймыз, стиралка отказ жоқ, қарайған бала шағамыз бар. Үйде ванның рахатын көру деген ұмытылды вообще. Қолмен кір жуу, бұрын су болды, енді суда жоқ, мұздай суда жоқ, технический суда жоқ. Көршілерім кәдімгідей кірін жуып берейін, біз үйге шомыл деген әңгіме да. 4-ші этажға дейін су бар мынақта, 4-ші қабат, 5-ші қабатқа дейін. Міне 11-ші этаж мен кәдімгі жылауға түттір осы жердің бәрінде де. Тұрғындардың айтуынша, бұл мердігерлердің кінәсі. Себебі көп қабатты үйде қысымды арттыратын қондырғылар орнатылмаған. 2 жыл бұрын жалға алушылар сотта жеңіске жеткенімен жауапты тұлғалардың ешқайсысы мәселені шешуге асығар емес. Бұған себеп болып отырған себеп, мына үйді 2015 жылы әкімшілік тарапынан акт вода эксплуатация деп заңсыз қабылдап, жасалмаған істерді жасады деп қол қойып, қабылдау себеп болып тұр. Оның ішінде мынау үйдің астында орналасқан су құбырларында насос станциялар орнатылмаған, акт вода эксплуатацияда қол қойылған, орнатылды деп. Қазіргі таңда мынау қалаға су жетіспеу мәселесі бойынша насос болмағандықтан халықтар қазір жоғары қабаттар 2 жылдың көлемінде сусыз отыр. Бұл мәселені шешу үшін қазір Каспий жылу су арнасына қосымша бюджеттен қаражат бөлінген. Енді мемлекеттік сатып алу рәсімдері өткеннен кейін бұл үйдің ішкі құбырындағы судың қысымын көтеру үшін қосымша насостар орнатылатын болады. Осы насос орнатылғаннан кейін тұрғындардың жаңа 12-ші этажға дейінгі су көтерілу мәселесі шешіледі. Ақтау қаласында мұндай мәселелерге тап болған қанша үй бар екені белгісіз. Жалпы облыс орталығында су тапшылығы жиі орын алуда. Ал қала әкімдігі аталмыш мәселені шешуге уәде беріп отыр. Алайда көп қабатты үйді жалға алушылардың ауыз суды қанша уақыт күтетіні әлі де беймәлім. Ернұр Үзимов, Мұхағали Нұрдәулетов, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы, Маңғыстау облысынан. Атырауда екі кәсіпорын директорына қатысты қылмыстық істі тергеу аяқталды. Қаржы мониторинг агенттігінің Атырау облысы бойынша департаменті 2021 жылы серіктестік басшысы Жылыой ауданында тиісті құжаттары жоқ 3000 тоннадан астам дизель отынын сатып алып, Маңғыстау облысына сату арқылы 796 миллион жарым теңге сомасында заңсыз кір салғанын анықтады. Сол жылы ол тағы 3000 тоннаға жуық дизель отынын сатып алу сату арқылы 990 миллион теңгеге пайдаға кенелген.
Сот үкімімен аталған серіктестік башысы кінәлі деп танылып, 3 жыл бас бостандығынан айыру жазасына тағайындалды. Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына байланысты рақымшылық жасау туралы заңы негізінде 3 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы 3-тен 1 бөлігіне қысқартылып, түпкілікті 2 жыл мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Қылмыстық кодекстің 63-ші бабының талаптарына сай тағайындалған жаза шартты деп есептеліп, 2 жылға пробациялық бақылау белгіленген. Тоққа соғылып, қолынан айырылған 5 жасар бала Аманжолдың отбасына 3 бөлмелі пәтер беріледі. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы әкімінің баспасөз хатшысы Нұрхат Жамбос өзінің Facebook әлеуметтік парақшасында жариялады. Бұдан бөлек ұлттық арнадағы 1001 түн бағдарламасы арқылы 18 миллион теңгенің протезі Алматыдағы протездік ортопедиялық орталықтан тегін берілетін болады. Остан бір ай бұрын трансформаторда тоққа түсіп, екі қолынан айрылған 5 жасар Аманжол дәрігердің рұқсатынан соң Алматыға аттанып, оған жасанды қол жалғанатын болды. Балақай қазір өзін жақсы сезінет, оған жергілікті билік тарапынан да мүмкіндігінше барлық жағдай жасалуда. Мәселен, облыс орталығынан үй алуға қорға жиналған қаражат көлемі пәтер сатып алуға жеткіліксіз болғандықтан, облыс әкімі Ғали Есқалиев жергілікті құрылыс компаниясының қолдауымен Аманжолдың үй ішіне жаңадан салынған үйден 3 бөлмелі пәтерді табыстайтын болды. Сондай-ақ облыс әкімі аппараты басқа да мекемелердің қызметкерлері Аманжолдың отбасына бір күндік жалақыларын аударады. Бүгін балақайға интернет желісіне қосылған қымбат ноутбук және iPad табысталған. Бұл жаңа үй. Дәрігерлердің талабы бойынша баламыз облыстық балалар ауруханасында әлі реабилитация өтеді 4-5 ай. Сондықтан ең қолайлысы баланың тұратын жері ауруханаға жақын болу керек. Осы мақсатта жаңадан салынған үйден 3 бөлмелі пәтер табыстау жоспарлануда. Есеріңізге сала кетеміз, оқиға Жаңақала ауданы Жаңақазан ауылында 24 мамыр күні болған еді. 4 бала ауыл шетінде қоршау тұрған подстанция ауласына кіріп ойнап жүрген. Тоққа соққан Аманжолдың екі қолы түгел күйіп, ампутация жасалды. Қосымша Жаңақала аудандық ауруханасының ұжымы да қолдау көрсетіп, қажет дүниелерін алып берген. Балдар келді екен, сұрадым, бала қайда деп. Сосын айтты, ол подстанцияда жанып кетті деп сөйледі. Сосын мен жүгіріп, өзі жан жақты қарап жүріп, қарап кетсем, бұл өзінен кетіркен, үш бала келді, сосын айтты, жаңып кетті бала деп, сосын жолдасым мен күйі балам арт жақта тұр екен. Әй, подстанцияда бала деген жаңып кеткен көрінеді, барып, ең болмаса алып келіндер, енді қосын деп, сосын айқайлап отырам, мен бірақ өзім аяғым жүрмейді, қорқып стрессі уже маған не істеп жатыр. Жүре алмай, айқайлаймын, барып алып келіңдер ана баланы деген. Электр қуатына жауапты мекемелерге қатысты қылмыстық іс қозғалған. Аманжолға 1001 түн бағдарламасынан кейін протез жасалатын болды. 6 айдан кейін Аманжолды ата-анасымен бірге біз қайтадан Алматыға өз қаражатымызбен шақырып, 18 миллионның көлемінде тұратын миоэлектрондық протез жасап беруге қазіргі таңда шешім қабылдадық. Арнайы электр тоғымен жаңағы импульстар қабылдау арқылы қозғалыс жасайтын протез, қол протезі салмағы әрине бұл протездердің салмағы кішкене ауыр болады. Отбасындағы 4 баланың кенжесі Аманжол бұдан былай облыстық балалар ауруханасының бақылауында болады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Орал қаласында екі қолынан бірдей айырылған Аманжол балақайдың еміне арналған «Жүрек жылу» атты қайырымдылық концерт өтті. Шараны қаладағы нөмірі 125-ші жеке мектеп ұйымдастырған. Концертке балақайдың әкесі ағасы қатысып, бірқатар қоғам белсенділері де төбе көрсетті. Билет құны қалтаға қол жетімді болса да, концертке келгендердің қарасы көп болмады. Жас отан жастар қанатының қолдауымен өткізген шарадан түскен қаржының барлығы Аманжол балақайдың еміне жұмсалмақ. Бұл Аманжол балақайдың жағдайын бәрі бүкіл халық, бүкіл Қазақстан біледі ғой. Осы телеарналар бәрі көмектесіп жатыр, шаруасы жайлап шешіліп жатыр. Протезін алып беретін болды қолына. Енді Алматыдан кәсіпкер Айс Маратова дейтін қызда шығып, осы баламызға екі бөлмелі пәтер сыйлады. Енді осы 125 Орал қаласындағы 125-ші мектеп бүгін осы Аманжолдың еміне тағы да қосымша қаржы болсын деп осы қайырымдылық қорын ұйымдастырып, концерттің кешін ұйымдастырып жатыр.
Концертте танымал блогер Жансерк Кадырбаев, Казахстан Даусы Балалар Байқауының жеңімпаздары Бейбарс және Султан Гарифулиевтер, Жайықтың өзге де жұлдыздары өнер көрсетті. Аманжол Орынбекұлының жақындары қолдау көрсеткен барша ағайынға өз алғысын жеткізді. Осы Қазақстан халқына жақын жуық ауылдастар түгел бәрімізге көп-көп рахмет. Жадасыр болып отқан журналистер, юристтер, докторлар, Жансерк күні бізге. Осы істі болғанда бастап шауып жүрген Айболат Бүкеліп өлімізге көп-көп алғысын байтап. Жүректерім ерімге толы жандарға экранда Каспи Голд номері көрсетілді. Күні бүгінге дейін балақайдың еміне 12 миллион теңге жиналыпты. Бүгінде жағдай жақсы, алдағы 6 ай уақытта балаға протез салынады, дейді ата-анасы. Жақсылық Зинеш, Нұрлан Кунаш, Мирлат Шагипаров, ТДК 42 телеарнасы. 24 жасар қыз бала өз-өзіне қол жұмсады. Оқиға 27 маусым күні кешкі сағат 20:15 шамасында құрылыша шағын ауданда болған. 10-шы қабаттан секіріп кеткен қала тұрғыны оқиға орнында тілге келместен жан тапсырды. Қазіргі уақытта аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 105-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. 15 жасар қыз бала суға кетіп мерт болды. 29 маусым күні қос туысқан қыз Бәйтерек ауданы Рубежинская ауылындағы Жайық өзеніне суға шомылуға барған. Алайда екеуі де суда жүзу барысында бата бастапты. Салдарынан 2007 жылғы қыз су астына кетті. Ал екінші жасөспірімді жақын маңдағы жергілікті тұрғындар құтқарып қалған. 2022 жылғы 29 маусымда сағат 15 июледе Бәйтерек ауданынан Жайық өзенінде суға шомылуға жабдықталмаған жерде суға шомылу кезінде өз күшін бағаламай адам батып кеткені туралы телефон хабарламасы келіп түсті. Осы көктемде су тасқыны болып, 4 ауданда төтенше жағдай жарияланғаны есімізде. Тасқының салдарынан бірнеше үй құлап, баспанасына зақым келгендер көп. Қаржы басқармасының басшысы сәуір айында 132 отбасыға 50 айлық есепті көрсеткіш көлемінде бір реттік өтемақы төленгенін айтады. Құлаған баспаналар қашан қалпына келтірілмек? Тілшіміз біліп қайтты. 2022 жылдың көктемі көптің есінде көпке дейін сақталмақ. Ауылдыға ғайын ерген қар суы мен арнасынан шыққан өзен суынан зардап шекті. Көктемгі тасқынның кесірінен 76 үйге 25 жол учаскісі екі көпірге зақым келіп, 195 бас мал қырылды. Қаржы басқармасының келтірген дерегіне сүйенсек, сәуірде аудандық бюджет есебінен 132 жанияға 50 айлық есептік көрсеткіш болатын бір реттік өтемақы төленіпті. Залалды анықтау мақсатында аудандық деңгейде тиісті комиссиялар құрылды. Залал көлемі анықталды. Шамамен 1,5 миллиардқа есептелді. Күні бүгінге 31 отбасыға біздер бір реттік компенсация дейміз ғой. Өтемақы төленген болатын. Бұл жаңағы үйлерін жөндеуге. 31 үй деген құлаған жоқ, бірақ бір белгілі бір залал келтірген болатын. Тасқын судан үйіне зақым келген 31 отбасыға жөндеу жұмыстарын жасауға жалпы сомысы 45 миллион теңге көлемінде өтемақы төленді. Көктемгі су тасқыннан 30 үй тұруға жарамсыз деп танылды. Биыл қазанның 15-іне дейін жеті Жәнібектің Жақсыбайы мен Қаратөбенің Шалғын ауылында 23 баспананың құрылысы аяқталады, дейді құрылыс басқармасы басшысының орынбасары Нүркен Молдашев. Қазіргі таңда үйлердің жобалық сметалық құжаттары сараптамада, баспана салатын құрылыс компанияларда анықталып қойыпты. Құрылыс үшін Қазақстан халқы қоры арқылы бөлінбек. Күштері жеткілікті. Қазіргі таңда екеуімен де мобилизациялық жұмыстар жүргізілуде, демонтаждық жұмыстар жүргізілуде, уже үйлерді бұзып, соның орындарын дайындап жатыр. Жоба экспертизадан шыққаннан кейін уже фундаментке кірісіп, каждыйында компанияда уже 3-4 бригададан дайын отыр, бәрін қадағалап контролировать етіп отырмыз. Қаладан Шалғай орналасқан Шалғындық ағайынның басты талабы мектеп пен медпункттың болуы еді. Шалғында 60 орындық мектептің құрылысы шілде мен тамыз айларында басталып, жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Мектеп бір этажды болады, 60 орындық мектеп. Асханасы, спорт залы барлығы да болады, қарастырылған. Акт залы бәрі қарастырылған. Үйлер бұрынғы тұрған жерлерінде, ал мектеп басқа жерден таңдалынды. Өйткені халықпен ақылдасып
қай жерден өздеріне ыңғайлы болады, сол жерден таңдалынып, одан бізге сол жерді берді. Алайда Қаратөбеге қарасты медициналық пункттың тағдыры белгісіз. Қаржы басқармасының басшысы нысан мектептің жанынан ашылады дегенді айтса, құрылыс басқармасы бұны жоққа шығарды. Біз басында солай қарағанбыз мектептің ішіне салуға, бірақ әр мекеменің өзінің нормалары бар. Ол норма бойынша медпункт мектепте орналасқан. Өйткені ол деген жұқпалы ауру бірдеңе тарайтын болса, ол мектепте оқитын балаларға тарап кетуі мүмкін. Сондықтан да ол норма бойынша өтпеді. Емдеу мекемесі әлі сұрақ көтерілген жоқ. Көктемгі су тасқынынан зардап шеккен ауылдық ағайынға мемлекеттік мекемелерден бөлек жомарт жандар көмекке келді. Көмектің көлемі 50 миллион теңгеден асып жығылған көрінеді. Енді табиғаттың тосын мінезінен зардап шеккен ағайынға деп салынатын баспана мен жол мектептің құрылысы уақытылы аяқталып сапалы орындалады деп үміттенеміз. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ДК 42 телеарнасы. 29 маусым күні кешкі сағат 20:13 шамасында Саратов бағытындағы тас жол мен Брусилевский көшесінің қиылысында жол көлік оқиғасы орын алды. 1988 жылғы азамат тізгіндеген Volkswagen Passat автокөлігі және 1962 жылы туған азамат басқарған Лада көліктері соқтығысып, апат салдарынан бір көлік аударылып қалған. Жол апат салдарынан зардап шеккендер жоқ. Жеңіл автокөлікте болған әйел азаматша мен 3 жасар баласы ауруханаға жеткізілді. Кейін дәрігерлердің қарауынан кейін үйлеріне жіберілді. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 610 бабы бойынша әкімшілік хаттама толтырылды. Азық-түлік бағасы қымбатшылығын қалай тізгіндейміз? Бүгін Батыс Қазақстан облысы әкімінің бірінші орынбасары Арман Өтеғұловтың төрағалығымен әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасына қатысты жиналыс өтті. Жиналысқа мониторингтік топтың мүшелері, кәсіпкерлер, қоғамдық кеңес мүшелері қатысты. Жиын барысында бүгінгі күнге дейін жүргізілген талдау нәтижесі ұсынылды. Белгілі болғандай, бағада шектеу жоқ. Әркім өз еркімен құбылта берген. Апта сайын тауар бағасына талдау жүргізіліп келет. Картоп пияздың бағасында әжептеуір өзгерістер байқалады. Атап айтсақ, алтындар сауда желісі картоп бағасын 320-ға дейін, ал пияз бағасын 328-ден 339 теңгеге дейін өсірген. Ең арзан картоп Анварда, бірақ олар пияз бағасын 325 теңгеге дейін көтерген. Сәбізге келсек, ең қымбат сәбіз Анвар сауда желісінде 369 теңге, лидерде 345 теңгеден саудаланған. Талдау нәтижесіне қарасақ, жергілікті өндірушілер өндірген тауар түрлеріне 15% үстеме қосылып отыр. Ал басқа жан-жақтан тасымалданатын тауарларға 23% дейін үстеме қосылғаны байқалады деп атап өтті кәсіпкерлік және индустрия инновациялық даму басқармасының басшысының міндетін атқарушы Жанна Беккалиева. Қоғам белсенділері де бұл проблемаларға басқармалар құлықсыздық танытып, қажетті шараларды дер кезінде орындамай отырған баса айтты. Бірақ жұмыстан кейін 6:30-дан кейін костюм шалбарды ауыстырып, елдің азаматы тұрғыны тұтынушы ретінде бағаларға бақылау жүргізуге болады. Жаңа мен сала басшысының баяндамасынан түсінген жоқпын. Апта сайын біздер мониторинг жүргіземіз дейді. Жаңа қалалық кәсіпкерлік бөлім басшысының деген суреттен мониторингті өз басым бірінші рет көрдім. Мүмкін бір айда бір шыққан олар. Ал жалпы әлде бізді жатырқай ма? Әйтеуір бізден тек Ал өнімдердің бағасы көтерме саудада өте төмен. Мысалы, картоп 160 және 170 теңге аралығында, пияз 220-230 теңгеден сатылған. Халықтың ең негізгі тұтынатын өнімі ұн бағасы да сөз болды. Жоғары сортты ұнның бағасы 5 келісі көтерме саудасына 1495 теңге болса, дүкендерде 1782 теңгеге дейін сатылған. Белгіленген межеге сәйкес дүкендер көтерме сауда орталығынан алынған тауарға тек 15% үстеме қосуға құқылы. Өкінішке орай, кәсіпкерлік нысандарының бәрі бір ережеге бағына бермейді. 15% үстемені пысқырмай, 40-50% дейін бағаны өсірген жағдайлар байқалады, дейді жиынға қатысушылар. Батыс Қазақстан облысында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік бағасын тұрақты ұстап тұру мақсатында сауда желілерінде өндірушілер мен сатушылар арасында меморандумға қол қою ұсынылған. Бізде өзімізде өндіретін картоптың жалпы есептегенде 5-6 мың тонна жетпейді, ал біз өзіміз оны өндіре аламыз. Енді биыл өзіміздің тауар өндірушілерге айтып отырмыз, 51 мың тоннаға дейін картопты жалпы азық түлікті сақтайтын қоймаларымыз бар. Хотя бы соны бір біздер 80-90%-ке толтыратын болсақ, өте тамаша болар еді. Сонымен бірге ауыл шаруашылық министрлігі келесі жылдан бастап жаңағы субсидия төлеу жаңағы правиласына өзгеріс енгізіп жатыр.
Басқа-басқа картоп бағасының шарықтауына негіз жоқ. Себебі оның көп бөлігі елімізде өсірілет. Қала маңында тасымалданат. Тасымал құны да аса қымбат емес. Орал қаласында 15 әлеметтік түкен жұмыс істейді. Жиында сөз алған Аманат партиясының мүшесі Афиза Семғалиева әлеметтік түкендердегі азық-түлік бағасының өте қымбат екенін айтты. Жиында облыс әкімінің орынбасары Арман Кәрімов бірінші және екінші саяжай маңында жеміс-жидектер сатуға арналған орындарды дайындау қажет екенін тапсырды. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК Ақыркек телеарнасы. Қостанайдағы баспанасыз жануарларға арналған орталықта елік пайда болды. Ерекше жануарды қала қонақтарының бірі алып келген. Ер адам елікті ұстап алғаннан кейін не істерімді білмедім, кейін дәл осы орталыққа әкелдім деп жауап қатты. Жануардың қазіргі жағдайын тілші баяндап берсін. Кішкентай ғана сүткоректіні орталық қызметкерлері Бэмби деп атап кетіпті. Айтуларынша елікті тауып алған ер адам оны орманға тастай алмай, қамқорлыққа мұқтаж жануарларға арналған орталыққа келген. Қазірде елікке ерекше көңіл бөлініп, қамқорлық көрсетілуде. Біз оны алғашында дүкен сүтімен емізік арқылы тамақтандыра бастадық. Негізінен дүкеннің сүтімен қоректенуде. Ол ақырындап үйреніп келеді, қазір өсіп қалды. Тіпті тұрған ұяшығының өзі тарлық етуде. Біз күн сайын оны далаға шығарып серуендетеміз. Бұғылар тұқымдасына жататын бұл жануар тек келушілер арасында ғана емес, сонымен қатар орталықтағы өзге жан жануарлардың да шынайы қызығушылығын тудырды. Бэмби өзін еркін ұстайды, қызметкерлерден қашпайды. Орталықтың сүйіктісі адамдарға үйреніп қалғандықтан оны енді табиғатқа қайтару мүмкін емес көрінеді. Сейчас стадия выкармливания и роста. Қазір тамақтану және өсу кезеңін жүріп жатыр. Біз оны қайда беру керегін әзірге ойламадық, бірақ болашақта ойлана жатармыз. Біздің мақсатымыз қазір елікті аяққа тұрғызу. Ол кішкентай, оған қамқорлық қажет. Оны тамақтандыру керек. Ол сүтті жақсы көреді және тамақтанғысы келгенде қатты дыбыс шығара бастайды. Алдағы уақытта аша тұяқтыны хайуанаттар бағына немесе қорықтарға тапсыру мүмкін. Өйткені Бэмбиді орманға жібере салу қауіпті дейді мамандар. Жақсылық Зейнешев, Юрнур Зимов, Юлияна Досова, Александр Грабаров, ТДК Ақыркек телеарнасы, Қостанайдан. Бұл Мұқасан, ол белсенді, күнде таңертең жүгіреді, дене шынықтыру жаттығуларын жасайды. Ал бұл Арсен, ол аз қозғалады және көп уақытын компьютер мен теледидар алдында өткізуді қалайды. Аз қозғалысты өмір салты, зиянды тағам, қан қысымының жоғары болуы, темекі шегу, ішімдікке салыну, қан айналымы ауруына және қант диабетіне әкеп соқтырады. Сізге инфаркт, инсульт, диабеттің қажет не? Дұрыс шешім қабылда және жарқын болашаққа қадам жаса. Түндер қысқарды, сондықтан ұйқы жақсырақ болуы керек. Арматек және Райтон компанияларының ыңғайлы матрастары мен жастықтары ғана сізге күні бойы күш беретін сиқырлы ұйқы сыйлай алады. Сіздерді Гагарин көшесі 2-3, Квант сауда кешені 1-ші қабат және Сырымдатов көшесі 28-2, Твой дом Квант сауда орталығы 3-ші қабатта күтеміз. Пешеход жаңа супермаркеті жоғары сапалы өндірушілер тікелей жеткізген өнімдер мен тұрмыстық химия өнімдерін төмен бағамен ұсынады. Бізде әрқашан жаңа өнімдер түсімі. Сіздерді келесі мекенжайлар бойынша күтеміз. Деркөл кенті, Сергей Лазы көшесі 14А, Неусупов көшесі 5, Шаған жағалау ауданы, Есенжанова көшесі 34, Мұнай база аялдамасы, Қайрат Жұмағалиев көшесі 16Б, Киров аялдамасы, Мичурин ауылы, Магистральный көшесі 1А, Әбілқайыр хан даңғылы 2-11, Шанс дүкені. Бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерде немесе tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Ашық айтып, анық ақпарат тарататын tdk42 арнасы әр үйдің төрінде қосулы болсын. Амандықта жүздескенше. Ауа райы болжамының демеушісі Думан Транзит компаниясы. Думан Транзит компаниясы автокөліктерді Қазақстан Республикасының қалалары мен облыстарына автовоз кәсіптік көлікпен жеткізу бойынша қызметін ұсынады.
орайы болжамының демеушісі Думан Транзит компаниясы. Думан Транзит компаниясы автокөліктерді Қазақстан Республикасының қалалары мен облыстарына автовоз кәсіптік көлікпен жеткізу бойынша қызметін ұсынады.